сенсация, хайп куған кейбір арналарда ұлттық санаға соққы болатын, халықтың арнамысына тиетін тақырыптарға әлі де ең қымбат эфир уақыты, prime time, яғни кешкі 6-дан түнгі 12-ке дейінгі уақыт берілетіні мен үшін түсініксіз жағдай. Көрген көз ұялып, айтқан адамның аузы болғанатын оқиғалардың жай жапсарын ел болып талқылайық деген жүргізушілердің сөзінен не кейіпкерге деген жанашырлық, не қоғамға айтар даналық көрген жоқпын. Кеше ғана өмірден озған отандық телевизия мэтры Нұртілеу Иманғалиұлы, журналистика қоғамдық санаға әсер етуі керек, ол оны я өсіреді, я құлдыратады. Журналист өзі еңбек сіңіріп отырған, өзін асырап отырған қоғамға, мемлекетке, сәл-сәл, анау біздің ұғымымыздағы оппозиция емес, өмірді жақсартуға, дәстүрді жалғастыруға, игіліктерді молайтуға ықпал ететін оппозиция болу керек деушеді. Ал жаңа айтқан хабарлардың қоғам санасына қандай әсері болады? Ұлттық мүдде, ұлттық құндылықтар деген ұғымдарды бүгінде хабарының рейтингінен жоғары қоятын журналистке рухани құндылық пен коммерциялық сұраныстың арасындағы тепе-теңдікті сақтау оңай емес. Қоғамның дамуы ұлттың болашағы үшін ұлттық құндылықтарды дәріптейтін сүбелі сөз бен терең ойлы шығармалар маңызды десек те, қазіргі телевизияда рейтинг бойынша арнаға ақша құятын блогерлерше айтқанда жаға ұстатар астарлы ақиқат хабарлар құнды болып тұр. Мұндайда қайтпек керек. Мысалы, Жапонияда отандық телеарналардың жұмысы ұлттық құндылықтар тұрғысынан заңмен бақыланады және реттеледі. Басты талаптар ұлт мәдениетін, рухын көтеру, төл құндылықтарды сақтап дәріптеу, заманауи жаңалықтарға отандастарының қосқан үлесін насихаттап, мақтан тұту. Қазақстанның ақпарат саласындағы заңнамасында телеарналардың басты қағидаты болуға тиісті ұлттық құндылықтарды сақтау, дәріптеу, насихаттау деген ұғым түсінік жоқ. Президент Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев «Тәуелсіздік бәрінен қымбат» деген мақаласында адам баласы дүниеге патриот болып келмейді. Ол білім мен тәрбие алып, әлеуметтік ортамен араласып, азаматтық болмысын қалыптастыру кезінде патриотқа айналады деген еді. Интернеттегі ақпарат ағынымен жарыса жүріп, төл телевизия арналарымызда қазақ әлемінің қазығы мықтап қақпаса, тәуелсіздік бәрінен қымбат дейтін, оның құнын білетін патриот ұрпақ өсетініне күмәнім бар. Отандық арналардың барлық меншік иелерінен эфирге шығатын кез келген контенттің түп тамырын ұлттық құндылықтар қағидатына негіздеуді талап етпей, қазақ қоғамындағы руханият деңгейі көтерілмейді. Бұлай жалғаса берсе ұрпақ азғындайды, ұлт тозады. Менің түсінігімде ұлттық құндылықтарымызды сақтау, ұлттық қауіпсіздігімізді сақтаумен тең. Қазақстан Республикасының үкіметінен халықаралық тәжірибелерді зерттей отырып, жоғарыда аталған талапты көздейтін нормаларды заңнамада қамтып, тиісті заңнамалық актілерге қажетті өзгерістер мен толықтырулар енгізу мәселесін қарастыруыңызды сұраймын.